Черкес қаланың үкімет филармониясында балалар үшін шыға таған Маметеке республикалық әдебиет суретлеу журналының 20 жылдық мерекесін белгілеу байрам Әлі отанның аятында басланды. Келген қонақларға деп мұнда баспа амалының 20 жылдың бойында дүния көрген 80 журналдан түзілген выставкасы ұйғынланды. Айтпаға Маметеке журналдың мерекесіне бағысланған номерді түрлі түсіл етіп баспадан шығаруға өз ярдамын Әділхал қауылының яшаушысы Ирина Джазова тидірді. Байрамда Дагестан, Ставрополь краинан, Осетиядан келген қонақлар, ямағатшылық әрекетшілер, язушылар, әлімлер, оқытушылар ем журналдың кішкей оқушылары ортақшылық еттілер. Мынау Салбай дүниеде яшайтын ойларды Салбай дүниеде яшайтын болған бір журнал. Оны балаларға деп шығатын болған бір журнал. Астрахан, Дагестан, Карачаево, Черкес, Ставропольский край, Чечня, Қайдан білем, Турция, Голландия, не, бәрі жерде де Маметекей бар екен біледілер. И соны, сол Маметекейді бүкіл жерде сүйіп қарайдылар. Тілейділер, бізге жазадылар. Соны түрік тіліне көшіріңіз тағы, румын тіліне де көшіріңіз тағы, сол жақтарынан да, неміс тіліне де көшіріңіз тағы, біз соны көрсетейік, балаларымызға аңлатайық тілімізді. Соны себепті, соны бізде, сол федеральная саяси культурная автономия, ноғайлардың Фадермен бірге қолымызда келген ше қылғытымыз үшін мына нелерді сыйламаға сондай заттарды көтермеді. Асан Тайға айтқым үйретен, соны Асан Наймановқа айтқым үйретен кәді редактор ол. Маладес сау осын, бек жігіт яс. О болман болса, журнал оқты, бір жылдан екі жылдан жығылы әді. Мұна ол өзінің мұны жүргенімен, өзінің жігіттігімен еді. Сондай подвижниктер болсалар, тілді өлейтті ғой, қаралымызда ару болып тұрақтырды сондай подвижниктер. Сол үшін ана сол әскери керейіптен жатты жеріне алла жәнетлетсін оны лептетаны міне катаганы масмағеметке де алла разы болсын оны учредительдер болып үйретаны кімде де суйрым жанбекті о заманда председатель парламенті оларды ойланып та государственный бюджетный организация еттілер оларға да алла разы болсын біз келмей болмаймыз мұндай мероприятиеге 20 жылден о журналға үлкен үлкен зат деге десе біздің ноғай халқымыздың тарихи терен бай сол тарихымыз жойтылмас үшін бұл журнал керек мен разылығымды білдіремін мен парламент Карачаево Черкесиясын правительствосын түзгеніне бұл журналды әлбүгін главный редактор жетекшісі Асан Найманов әждаутовқа көп разылығымызды білдіреміз ол тарихларды біздің балаларымызға журналдың көмегімен жеткереді көп құлдық етеді Асан біздің Аштаутович біздің Дагестанда да болады Ноғай районымызда басқа регионларда да болады көп низамлы балаларды журналына салып ол балаларды көрме тарап басқа жерлерде де біздің балаларымыз көрім алматары Сонын себеп бүгін біз келіп құтлаймыз 20 жылдық берекесімен. Әлде ұзақ өмір біздің журналымызға Асан інімізге денсаулық тілейміз. Орман құлдық ететін жолдастарына денсаулық разылығымызды білдіреміз біз. Бүгін Карачаево Черкесиде біз қонақта сіздің республикамыз, біздің Россиямызға бүгін тыныштықты парақатлық тілейміз. Қарағанды жерімнен келген ұзақ жолды қысқартып келіп тұрып сізге салам бергім келеді сіздің қобан ноғайларға 20 жылдық мерекесімен біздің кішкей балалар үшін шығатын Маметеке журналды құтлап кеткім келеді біз жас үлкендер бек сүйінеміз біздің ноғай халықтың сондай басқа регионда да балалар үшін шығатын журнал газет болсын басқа теле радио передачалар болса да біздің халықты сүйінтетініне бүтін де көп жылы сөздер айтқым келеді менің Асантай Наймановқа шушы яскеде мен 10 жылдан артық білемін оны өзінің янын да аямай заманын да аямай екі ортада қараноғай менен қобан ноғайлардың арасында жыма сайын келеді бәрінде бір жақсылықтарды жібермейді оның журналы оның еткен басқа газетада етіп жатқан құлықтары дайымда өссін халық үшін болсын сондай жігіт ноғайлар біздің халқымыздың арасында көп болсын
Ар мереке ол бажарылган ыстын тамамларын согу, алдыга келеекке яңы ниетлерди белгилеу болот. Дорогие наши гости, самые искренние, самые настоящие друзья журнала «Мамитекей». Сегодня у нас юбилей, юбилей непростой. Нашему журналу «Мамитекей» исполнилось 20 лет. Журналдың тарихын еске алып айтқанда, оның дүния көруіне сол заманда Қарашай Шеркеш Республикадың халқ үйінің басшысы Жәнібек Суюнов икон демеуін еткен. 2002 жылдың сары тамыз айында республикамызда Ноғай сәбилері үшін бірінші балалар мәметеке журналы шығып басылған. Сол заманда журналға үкіметлік статусы да берілген, ем ол республикалық бюджетіне кіргізілген. Сол себепле мәметеке журналдың тоқтастырушылары Қарашай Шеркеш Республикасының халқы ені, ем Ноғай дауысы газетасы боладылар. Мәметеке журналының бірінші бас редакторы, директор Қарашай Шеркеш Республикадың халқ шайыры Аскербек Киреев болған. Аскербек Суюнович көп йыллардың бойында Ноғай дауысы республикалық газетасында құлық еткен. Бай сұлығы болған ясы икон, янына зегенлі қанығысылы шалыса таған адемлерді иған. Басқа мүлетлерді ашып басылады, соны журналда ұйқы таппады. Ұйқы таппады. Неге Ноғай, біз Ноғай болып, неге шыға алмаймыз, неге шығармаймыз сол журналды деп. И басылады. Басылады. Бас деген заманда Әзмәмет Қатағанов, бек ярдам етті оға, бек ярдам етті. И кім, Жәнібек Суюнов, бек ярдам еттілер олар көтірісті. Сонымен первый шығып басылған заманда бек қиынды болды, конечно. Не йоқ, амал йоқ. Өзін алатан бір түйір ақшасын салып барып еттілер. Мен де ярдам еттім. Сон бірінші номерлерді, конечно, мен школларға үлестіріп жүрдім, чтобы бразындаққа ярдан болар деп шығармаға. Мен бағалы бізім сүйілімді балаларға айтқым келеді. Мына бізім журнал түзілгеннен берді 20 жыл озды. Хайырлы мереке болсын, үлкен игілік болсын. Ол журнал бізге үлкенден үлкен ярдам етеді балаларды өстірмеге, балаларды ақылға үйретпеге. Сол журнал туғаннан болғаннан берді, бүгінгі үшін қайғадыр игілік болған болса, қайғадыр балалар өскен болса, дайымды бізім журнал енді де өрмеліп, ару үйкен күшімен, үйкен ақылымен. Бізім журнал мәметеке ақыллы. Несімен, содержаниесімен бек терен, қызықлы, терен ойлы, қажаулы. Ол білесіз бе, ол журнал Ноғай тілінде қайды бай журнал, қайды игілік. Со 20 жылдың ішінде на журнал балаларды өстірмеуі үйкен күш салған. Мен тілеймін Алладан коллективке, икон главный редакторына, бас редакторына Найманов Асанға. Енді көп игіліктер, денсаулық саған аман. Біздің журнал жылдан жылға енді икон болып өсіп, әрбір әйел сол журналды алып, үйге жиып, балаларды жиып, оқып, сүйініп, әлемет балалар өскенде алайтсын. Тағы да бір қайтқанын айтады. Әрбір әйелде біздің мәметеке журнал үстелде ең сүйілген книге болып тұрсын, кітап болып тұрсын. Мерекелі амалламада шығып сөйлегенлердің белгілеуінше, мәметеке журналы яс арқады ата-бабаларымыздың ару әдетлерінде тәрбиелауда, оларға терең ар-яқлы білімдерді беруге көп пайдасын тидіреді. Айтпаға баспа амалында Ноғайдың яшау әлелері, мәдениеті, саниеті, әдебиеті кең көрсетілінеді. Мерекелік кешілікте Ноғай ем Хабиз районының балалары Аскербек Киреевтің ем басқа шайделердің ятлауларын оқыдылар. Бөтенде илғанлар Мустафа Казаков Едіге Дестанын 15 дақиқадың бойында яттан айтқанын сұқланып тыңладылар. Тоқтамас қара байтау сүй бау күлі ерауларын елірді, түкілі шатыр қолырды, өре қатуан елірді,
тулгайды. Маңнан болар батыры, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Юздың ноғай батыры, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Құйрымның болған батыры, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Асылын адам білмеген, елге сеніп келмеген, найманын қасай батыры, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Қыпшақтың құба батыры, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Қаңлыдың қарабайсы, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Қоңыраттың ұзын айдары, құбығын асқын білесі ме демеді? Құбығын асқын мен білмеймін хан ием. Ұлы сүдін мен өзім тасыр оман дей тұрды. Кереге сол кер янбай, келесін алтық би янбай, келімлі ерте отысын, илқы ішінде белгілі кер биемнің сүтісін. Тонаушы менің артынсын, ендігі бүгінге келеге сол кер янбай, келес алтық артынсын. Құбығын асқын білесі ме демеді? Қолын өлген түйедей, бозбай перпандайын бай толғайды. Бедесі өлген биедей, кісіне перпандайын бай толғайды. Мен ералман, ералман, бетегелетте отау тұрарман. Нағашам қары ерау келгенше, мен иманда тұрарман. Нағашам қары ерау келген соң, қол қаусырап түз бұғып, түз астына бек шалып, тажын құла тұрармын. 180 яшаған, азу түсі босаған, нағашан қарайыр ау бүгінге, ол білмесе кім білер. Арыслап, арыс салдырып, емқорлеп, кеткен қаптырып, күмістен күпшек бұқтырып, кепеттен керей таптырып, арасына алты қара ат кептіріп, етегіне еті торы ат кептіріп, бар беді сыбыраға, арбаға мінер ол сыбырадан әлі ек, аққа мінер яны ек. Яқларын уауын ауатып, тізлерін шиі бетпен тіздіріп, ботасын белеріне бота мынау бұлдырып, құтығына аса таяқ сүйретіп, сыбыра қозғайды, кер берді. Соны көріп тоқтамыз бір тостақай бал берді. Сыбыра балды ішкенде, бау береке түскенде, үйрек балды сіскенде, ерні бірні ебірдіп, сонда сыбыра толғайды. Ай, тоқтамыз, ай, балам, мен көргенім айтайын. Маметекейдің мерекесін белгілеу күн Ноғай ел федералық мәдениет автономиядың Өр советінің басшысы Сепердің ұлы Валерий Казаков амаламады ұйғынлауға қосымын етіп, журналдың әлігі әмәуелгі құлықшыларын баспа амалына дайымды демеу болып тұратаған әдемлерді ФНК-дың сый грамоталарымын, сауғаларымын алғыслады. Сондай болып, Қарашай Шеркеш Республикадың баспа амалының министрінің орынбасары Сергей Гусько, Қарашай Шеркеш Республикадың халқы үйінің депутаты Мұратхан Михайлович, Республикадың мүллет тілдерінде шығатан газеталардың бас редакторлары, журнал баладың білім сандығын байытуға тура елді тұтып, тәрбиелауда икон қосымын ететі ана ақында айттылар. Бұл бізде икон мына байлан, неге десен 20 жыл алдын мына журнал түзілген. Мен өзім де уже депутатпын. Біз оны бюджетный организация бүгін кететтік. Третий созыста и сонда да біз бір куна неге десе бір единственный біздің журнал, Ноғайдың журналы, балалардың журналы, единственный бюджетный журнал еді. Біз оны бір куна керек бүгін. Сонда да біздің журнал. Сөйле, әлбетте уже көп болған журналдар, но кемінде мен айтқым келеді, біз Мәметекейдің әр бір шешекейі көп болып, бір шешекейден мың шешекей болып ұшып кетеді. Мені сөйтіп, мына біздің журналымыз көп түрі сауда үлкен Россияға ұшып кетсін әр бір шешекейдің әр бір күндесі.
20 yıl ol ikon yol. Bu yolda kıyınlıklar da, ağırlıklar da, maseleler de bolgan. Ama jurnaldın kollektivi öz bolımlığı arkalı olardı barısın tiyislişinşe ötken деп Маметекейді Дагестан Республикасынан Ставрополь қарайынан Осетиядан келген қонақлар құтыладылар. Вчера я на сцене юго-осетинского города Цхинвал поздравляла с 95-летием юго-осетинский журнал «Видео». Сегодня я здесь, в Карачаево-Черкесии, поздравляю Ногайский журнал с 20-летием. Наверное, это счастье, что у нас такая многонациональная, многокультурная, многопрофессиональная Россия, где мы можем вот так спокойно друг друга поздравлять с большим удовольствием и чувствовать себя везде, как дома. Дагестан Республикасының Ногай районы, білім бендіру бөлігінен сізге икон салам. Біздің районның мектептердің оқытушы тарапынан, бала балалардың тәрбиелеуші тарапынан сізге сізді істі құтлаймын. Еңбек үлкен үстінділер сізге қараймыз. Біздің әрбір мектептің кітапханасында сіздің журнал Мәметекей алтын үндірікте орындасақ деп айтсам, бір яңызда болмыз. Неге десе біздің балалар бұл журналды қызықсынып оқитындар. Әрбір сындарасын әрбір бетін ақтарандар қызықсынып, ішінде язылған ятлауларды, кішкей хабарларды бір-бірісіне айтып, әуелеп оқиындылар. Біздің мектептердің оқушыларды өздері де, мына сіздің журналда өздерінің ятпауларында баспалайындылар. Сізге келекті тағы да үйкен үстіндіктер, ем сіздің оқушылардың күнді бүгі сайын өскенін сізге көрайыз. Байрамды байрам еткен, кейфті өр еткен артистлер, бию ем ер көплер мерекеде өз өнерін көрсетіп, көркілендірділер. Oh,
2009 yıldan алып Маметеке журналын Ногайдын кайратлы уллу шайыр Каршай Ширкеш Республикадын сыйлы журналисты Асан Найманов башчылайт. Йылдан йылга ол журналды тагы артыгыраак сапатлы, терен, маанилүү, кызыклуу этер үчүн шолпа түсүп жүрөт. Буунлерде, мектептерде этаулар яза таган, суретлей таган, жогору белгилерге окуй таган, ырлай таган, бий таган балаларды Маметеке журналы яратуучулукка, жазуучулукка тартат. Сондай өнөрлүккө бет бере таган балаларды ашыклап, халкка таанытуу муратпан ар жыл сайын көплөгөн конкурслар узат. Мерекелик кечликте ал Маметекедин бир нече өнөрлүү балаларын сый грамоталар менен салгалады. Келгенлерге ыраазылыгын билдирди. В этом светлом зале сегодня собрались истинно верные, самые добрые и желанные мои друзья и гости. Вы мне не гости, вы мне все родные с сегодняшнего дня.